Таңсұлу бір үйдің еркесі, бүкіл елдің аялап отырған қызы. Оны көрген жан ғашық болмауы мүмкін емес. Бірде қазақ еліне қонаққа келген қалмақтың бегі де аруды бір көріп ұнатады. Жұлдыздар, жарық жеткенше сағынып үлгердім сені. Алайда бойжеткеннің бала күнінде атастырып қойған жары бар. Сол жігітке тұрмысқа шыққан естіген қалмақ қазаққа шауып, Таңсұлуды тұтқынға алады. Дегенмен қазақтың батыл қызы қалмаққа оңайлықпен берілмек емес. Ол көз құрты болған сұлулығын өз еркімен тәрік етеді. Осылайша Таңсұлу ұрпағын аман сақтап, махаббатына қылаң түсірмейді. Қанша қиын күн туса да мойымай, ұлына бабалар рухын жырлаған арудың образын сахнада Салтанат Бақаева бейнелейді. Тектілік пен намыстың символы болған Таңсұлудың рөлі Арнаудың қызына ауыр болған сияқты. Себебі спектакль аяқталған соң актриса эмоциясын жасыра алмай жылап жіберді. Сөзбен жеткізу өте қиын әрине, себебі үлкен тұлға жайлы спектакль болғандықтан әрине оңай емес бұндай спектакльді ойнау әрине. Бірақ енді көрерменнің ойынан шықса болды ғой бізге. Және көрерменнің ойынан шықты деп ойлаймын. Айта кетейік, жаңа қойылым ерекшеліктерге толы. Сахналық киім, әртістердің әр қимылы тыңғылықты ойластырылған. Әуелете салған ән, жанды дауыс қазақ даласының ұлылығын жырлағандай. Маған ең қызығы музыкасы болды, керемет болды. Музыка деген адамның тамырын етеді ғой. Сосын ең кереметі бұндай бұрын спектакльдер көріп жүрміз үнемі, бірақ осы жолғы сахналық безендіру, әсіресе сценографиясы керемет болды. Ал дөңгелене билеген бидің әсері өз алдына. Оны сахнаға қойған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Шұғыла Сапарғалиқызы. Қойылым барысында қазақ пен қалмақтың қимылындағы ұқсастықтарды байқаған болатынбыз. Сондықтан автордың ойын білгенді жөн деп таптық. Тегін құпысек, қалмақ қайсы, қазақ қайсы, бәріміз аттың арқасын түскен еліміз. Сондықтан біздің жаратылған табиғатымызда бір ұқсастық бар. Елімізді ерекше әнімен тамсандырып жүрген салтанаттан енді жыр күтеміз. Ал театр ұжымына айтарымыз, рухты көтерер қойылымдар көбейе берсін. Хедлайнер сіздерден жаңалықтар күтеді.